Бақытым. Мұқағали Мақтаев. Ең бірінші бақытым — халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбаттырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түгілсем де, қасиетті тілімнен түгілмедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерем. От сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ кел тағы отауменен. Түтін түтет, өз үрпі көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жаныңды ұста, жақсылық күтпегейсің. От емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бар бақытым алақанда. Мені мұндай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспаннан: Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға.